Арыс қаласында жылыжай шаруашылығынан алынған өнімдер Ресей нарығына шығарылып жатыр. Айталық Ақдала ауылдық округіндегі жеке кәсіпкер Рахымжан Кенжебаевтың 3,5 гектар жылыжайында жылына 200 тоннаға жуық өнім өндірілсе, қияр мен қызанаққа бүгінде сұраныс жоғары. Сонымен бірге Арыс қаласының Көктем 2 шағын ауданында 36 пәтерлік 3 тұрғын үйдің құрылысы аяқталып, пайдалануға беріліп отыр. Аймақтағы ілкімді істер барысын облыс әкімі Өмірзақ Шөкеев арнайы жұмыс сапарында аралап көрді. Арыс қаласына жасаған жұмыс сапары барысында облыс әкімі Өмірзақ Шөкеев Ақдала ауылдық округіндегі жеке кәсіпкер Рахымжан Кенжебаевтың жылыжай кешенінде болды. Жылына 2 мәрте қызанақ пен қияр өнімдерін еліміздің бірнеше облыстарымен қатар Ресейге экспорттап отырған кәсіпкер жылына 200 тоннаға жуық өнім шығарады. Бастапқыда өз кәсібін 25 сотықтан бастап, бүгінде жылыжай аумағын 3,5 гектарға жеткізген Рамазан Кенжебаев өнім жинау маусымында 50-60 азаматты жұмыспен қамтамасыз етеді. Биыл көктемгі өнімге қияр өсірген шаруа 10 шақты күннен бері терім жұмыстарын бастап, алғашқы өнімнің әр келісін 450 теңгеден сатып үлгерсе, бүгінгі таңда Ресейге жөнелтіліп жатқан қиярдың бір келісі 250 теңгені құрайды. Осылай деген кәсіпкер азамат алдағы уақытта сұранысқа сай жылыжай аумағын ұлғайтуды да жоспарлап отыр. Енді 10 жылдан асып кетті бұл да, өзіміз агрономбыз, өзіміз неміз, бізге қазіргі не керек емес, специалистер. Өзіміз Аллаға шүкір үйреніп алдық. Осындай кісілерден бәрі көріп, осыны ұмтылу керек, осы тәжірибені бәрі жерге таратыңдар. Қазір жылына 2 рет егеміз, күзде, көктемде 2 мезгіл урожай аламыз. Күзгі мезгілде 1 гектардан 70 тонна аламыз. Көктемгі мезгілде екенімізде гектарынан 100 тоннадай аламыз. Общий жеріміз 7,5 гектар. Қазір бір 3,5 гектарына жылыжай соғылған. Енді болашақта жоспарымыз бар. Үлкейтсек, және де акиматтан бізге жерлер берілді 15 гектар. Байша деген ауылдан. Уақыда жылыжай соқсақ деген планымыз бар. Өнімге сұраныс бар, өте көп. Біздің әлі рынок даже үлгере алмаймыз біз өзіміз. Қанша теплица көп болса да, жылыжай көп болса да, Алматыға жібердік. Осы кеше Ресей Федерациясына кетті, Омск қаласына. Сонымен бірге сапар аясында Өмірзақ Естайұлы Арыс қаласының Көктем 2 шағын ауданында пайдалануға тапсырылып отырған 36 пәтерлік 3 тұрғын үйдің жай күйімен танысты. Мұндағы бір үйдің сметалық құны 277 миллион теңгені құраса, 3 тұрғын үйде жалпы саны 108 пәтер бар. Бүгінде толықтай қолданысқа тапсырылып отырған бұл баспаналардан өзге шағын ауданда 5 қабаттан тұратын 4 үйдің құрылысы аяқталуға жақын. Абай Омаров, Ажол Рахманқұлов, Айға қоғамдық телеарнасы.